Әлем ақпарат құралдарына тоқталсақ, кешегі сайлау туралы дүние жұртына хабар жеткізген медиа ұйымдарда аз емес. Олар не жазды? Халықаралық баспасөзде жарияланған кейбір материалдарға тілшіміз шолу жасап көрді. Дүниежүзі баспасөзінде Қазақстанда өткен кезектен тыс президенттік сайлаудың нәтижелері туралы хабарлар екі күннен бері көптеп жарияланып жатыр. Әлемдегі бес ірі ақпарат агенттігінің бірі Франс Пресс Нұрсұлтан Назарбаевтың посткеңестік Орталық Азияның өркендеген мемлекетінде 97%-дан астам дауыс жинап, айқын басымдықпен жеңіске жеткенін хабарлап отыр. Сайлаудың алдын ала қорытындысы жайында Қытайдың Синхуа агенттігі де мәліметтер жариялады. Ал Рейтер кешегі сайлау туралы бір мақаласында Қазақстанның экономикалық саяси жетістіктеріне де қысқаша тоқтала кеткен. Назарбаев нарықтық реформа жүргізіп, еліне 200 миллиард доллар шетел инвестициясын тартты. Соның нәтижесінде байтақ Қазақстан бұрынғы кеңестер одағы аумағында екінші экономикаға айналып, постсоветтік республикалар арасында мұнай өндіруден Ресейден кейінгі орында тұр. Және де Қазақстан Мәскеумен ғана емес, Қытаймен, Құрама Штаттармен және Еуропа одағымен де жақсы байланыс орната білді. Түріктің Анадолы агенттігі болса, қазақстандық сайлаушылардың жоғары белсенділігін хабарласа, Интерфакс еліміздің орталық сайлау комиссиясына сілтеме жасап, Назарбаевты жеңімпаз деп атады. Ресейлік агенттіктің мәліметінше, сайлаудың ресми қорытындысы мамырдың 3-іне дейін жарияланады. Түріктің Сабах газеті де шет қалмай, бұл сайлауды мерзімінен бұрын өткізуге әлемге төнген экономикалық дағдарыс пен халықаралық аренадағы белгісіздік себеп болды деп жазады. Ал Британияның Гардианы өзінің бір материалында сайлаудан кейінгі мерекемен кейбір азаматтардың не үшін дауыс беруге барғаны туралы мәліметтерді оқырмандарына жеткізген. Нұрсұлтан Назарбаевтың жеңісін ел аумағындағы қалалар от шашумен, флешмобтармен мерекеледі. Ал жексенбі, дүйсенбі күндері дүниеге келген кейбір балаларға сайлаумен байланысты ат қойылды. Жалпы кеше Астана мен алып қала Алматыда ұзын сонар кезекте тұрған азаматтардан білгеніміз, олар дауыс беруге баруды өздерінің азаматтық парызы деп санайды. Қазақстандағы дауыс беру туралы хабар ошар таратқан өзге де ақпарат құралдары бар. Американың New York Times, Қытайдың South China Morning Post және Менжибао газеттерінде, неміс толқыны радиосы мен басқа да халықаралық басылымдардың беттерінде еліміздегі сайлау туралы қалай ақпарат жарияланды. Арыстан Ырысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.